бәр қазақтың қиыншылығы діннің мағынасын танымау, білмеу. Сол себептен менің қалған бәр өмірім алтын саппен Тәңір дінін жандандыру. Өз дінін бас тартқан қазақ ешқашанда енді жұмаққа жетпейді, ол менің антым. Енді тоңқаятын қазақ енді есіне алсын. Барып тоңқайғанда бір рет тоңқайды, екінші көтерілгенде тұзақ оған ашық, анық болып тұр. Қазақтың жерінде бір мұсылман адам жоқ. Қазақтың исламы бәрде ол өтірік емес, ол мазақты ислам. Біріншіден, Алланың құлағына жететін намазды өте таза арабша орындау керек. Өте таза тілмен, екінші өте таза ырғақпен арабша. Сол себептен мен енді қазақтарға айтам, басқа дінді сыйла, бірақ өз дініңді бағала. Біздің дініміз? Ол түсінікті, Тәңір діні. Жарайды, рухани, кедей халықтарға, қатыгез халықтарға, шешендерге, ауғандықтарға, саудагер өзбектерге ислам діні керек, ол дүзгін сияқты. Оны ұстап тұруға дүзгінде, Құдайдың дүзгініне. Ал рухани бай халыққа біреудің қалтасына түсу керек же. Әр діннің өзінің адам сияқты жас кезі болады, ересек болған кезі болады, қарт болған кез болады, қартайған кезі болады. Бәр діндер қазір қартайған. Әсіресе ислам дініндегі адамдардың несін естігенде, тіпті мың бір түннің ертектерін оттайды бірнемені. Ит, жаман, мысық жақсы да бірнемені оттайды. Анан істесек, Құдай мұнайды. Сонда бәрінің көбісі оразалары, мұналары, ол Аллахына берген пара. Сонда пара бергені бір жапырақ наммен, оған сұрағаны бір түйе. Сонда мен түрлеріне қарасам, содан шошим, жеркенем. Тіпті олардың түріне қарағанда исламға берілген адамдардың, қазақтардың. Тіпті түрі басқа болып кетеді екен. Қазақ емес, оның түрінен көрініп тұр. Енді адам бөтен тілмен бірнемені оттаса, бәрібір соның менталитетіне кіріп кетеді. Бірақ тынық кірмейді, шетінен бірнемесін алғандай. Не ұрлағандай. Сол көбісінің сол ислам дейтін қазақтар, менің ойымша, түрлері ұрлардың түріне сияқты ұқсайды. Біреудің дүниесін ұрлап алған, бірақ оны қайтып пайдалануын білмейді. Анау маймыл сияқты ашке ұрлап алған. Сонда біздің аруаққа сыйынғанымыз, аруақты құрметті басына түнегеніміз, одан бала сұрағанымыз болмаса, барлық мына біздің тарихымыз аруақпен саяқтас қой. Ол Құдайға күнә емес қой? Жоқ, ол иерархияның заңын сақтау. Мынау 5-ші заңмен, сәйкестіру заңына қарағанда, жердегі президент қалай бізге жетеді? Ауылдағы адамдарға. Төмен, министр, төмен. Ауыл әкімі. Ауыл әкімі, ал балаларға әке шешемен. Балаға аруақ ол әке шеше. Олардан ақыр сұрайды, олардан көмек сұрайды, олардан жәрдем сұрайды. Сөйтіп, биіктен төменге шейін жеткізеді. Сонда бұл дүниеде жүрген адамға әке шеше кім? Құдайға жеткізетін. Аруақ. Өзінің ата-бабасының аруағы. Ата-бабасының аруағы. Оны бекер, оған сүйінуға керек жоқ, оны қазақтың дәстүрімен. Әбден қиылғанда, әбден өлім келгенде, сонда атын атайды. Я Ағыбай батыр, мені қолда, я Қобыланды батыр мені қолда дегенде, күш келеді. Өмірден әрі пажан адамдыға. Мына Ермаханның Сиднейде жеңісі, аруақ деп. Аяғында аруақ деп ұрып жұқты ғой ананы, қарсыласын. Аруақ қолдады деп сонда қуанып жүрді ғой. Аруақ қолдады, Бекзатты айтады, аяғында анау Югославиямен ұрғанда сұмдық бәрі ісік болды аяғында. Сонда аруақты еске алып, ұрып салдым дейді, соны жеңіп шықты. Сол себеп, ол иерархияның заңын сақтану. Жарайды, онда құбыжықтар көп болғанда, бәр құдайлар көп болғанда, діндер көп болғанда, жалғыз Аллаға сену, ол одан құтылу болды, құтылу. Бірақ мен қайтадан айтам, рухани кедей, рухани тозған халықтарға ислам діні керек сөзсіз. Инду халықтарына, анау кастаға бөлінген адамдарға ислам діні ол сол кастаның қарғысынан құтқарылу. Ал
рухани, көне дәстүрлі, өзінің діні, түпкі діні бар халыққа басқа діннің керегіне, тіпті нағыз неден түскенде де. Әр діннің адамның сұрашы, өз дінін бәрінен де биік көтеретін. Бәрінде шыдамды, қазақтың халқы, бәр дінге де шыдамды. Ол себепті несі? Оның түпкі байлығының ішіндегі генетический байлығы Тәңірдің дінінен. Тәңірге сүйенген адам тұзақтан ешқашанда қорықпайды. Оған тұзақ жоқ. Ал мұсылманға, тұзақтан құтылу үшін бесік тоңқайы керек. Ұрза ұстау керек. Пітір беру керек. Анауын істеу керек, мынауын істеу керек, ананы істеу керек, мұны істеу керек. Аяғында қазақтар. Ислам таза мұсылман болу үшін біріншіден ата-бабамыздың зияратын қирап тастау керек. Таза исламша ол харам. Жылқының етін жеуге болмайды, ол харам. Қымызды жеуге болмайды, ол харам. Түйенің етін жеуге болмайды, ол харам. Шұбат ішуге болмайды, айналайындар, ол харам. Арақ ішуге болмайды, рас ол харам. Бірақ қазақтар, мұсылмандар арақты судай қылқытады. Шашқан ет жеуге болмайды, рас, харам. Бірақ колбасаны тіпті мұсылмандар жегенде сұмдық. Бірақ тағында біздің қазақтың басқа шығыстың адамдарынан ажырмасы әйелді сыйлау, ананы сыйлау, жарды сыйлау. Сонда таза исламның заңымен бәр біздің шешемізге, жарымызға, сүйікті қардасымызға намордник киіп тастау керек. Баран жоқ, бетін көрсетпей, еркекке сөз айтпайды. Аяғында нағыз таза исламның дәстүрімен, жолымен қазір армандап жүрген біздің мүлдекелеріміз, қожаларымыздың ауған жерінің нағыз ислам билеген жерінің несін қарағандарда музыка жоқ, кітап жоқ, Құраннан басқа. Әйел далаға еркек шыға алмайды. Үйде әйел кіші баласына да бағынады. Емшек сорып отырған баласына бағынады. Ислам діннің рәсіммен. Сол себептен сендер сақ болыңдар, айналайындар. Исламның нелеріне онша сенбей қойыңдар. Ал енді мына Кришнаға не кеткен жастар ше? Олар сұмдық болды. Христиан дініне кіріп кеткен. Ол қиын. Ол ұлттық карманы бұзу. Ол орысты әйелге бала, орысты ма, татарды ма, ұйғырды ма, не Қытайға тиюге. Ол ұлттық карманы бұзу. Ал ұлттық карманы бұзғаннан кейін әулет карма да бұзылады сөзсіз. Одан топ карма да бұзылады, аяғында жеке карманың адамы бұзылады адамның. Қалғас болып кетеді деген. Дін ұлттық сезімге кіреді, мәдениетке кіреді. Біздің сезімімізге, мәдениетімізге ұстап тұрған, тіреліп тұрған ол Тәңір діні. Дәстүріміз ол Тәңір діні. Тәңір дінінен бас тартып, тоңқаятын қазақ сөзсіз, ол қазақ емес. Ол шала араб. Анау сары киім киіп жүретін Кришналар, о да қазақ емес, ол шала инду. Шіркеге барып шоқынған қазақ, ол қазақ емес, ол шала орыс. Иеговаға барған, соған шоқынған қазақ, ол қазақ емес, ол шала еврей. Иегова ол еврейдің діні тығылған. Свидетель Иегова дейді, қазақтың жерінде тарап жүрген. Мен оларды ешқашанда қазақ деп санамаймын. Бәрінде тіркеуге түсіп, тоңқайған қазақ араб деп саналсын. Арабияны барып, сол жерде тұрсын. Сол жердің дәстүрімен қазақтың жерін олып мүлтін кете берсін. Мен оған қуанамын, қабылдаймын. Ал аға, мына өзінің тілін, дәстүрін ұмытып, орыс болып кеткен қазақтар ше? Олар енді тұзаққа кетеді сөзсіз. Тұзаққа кетеді. Кришналар. Ұлттық қарымын орындамағаны ма? Иә. Сонда о дүниеге келгенде адам емтиханды Құдайдың алдында өз тілімен жауап береді. Деген ән салу керек, ән ұранын шамасы келсе би билеу керек, ұлттық биін. Одан өтпесе, ол ұлттық кармасын орындамаған. Ұлттық кармасын орындамаған адамға жаннаттың есігі ешқашанда ашылмайды.
Менің өмірлі дәстүрім сөзбен емес, іспен жеңу жауды. Олардың сөздері сұлу, мекемелері биік, коммунистердің әсіресе. Менде қолымда пистолетті болған жоқ. Бірақ менің жұмысымның аяғы тіпті ешқандай сұрақта шыққан жоқ. Неге коммунизм кетті деп. Халық шықты да, білегін сыланып жұмысқа кірісті. Нарық жұмысына енді. Партия жұмысына емес. Сол себептен менің жауабым ол мынау осы күннің, не ертең күннің мүмкіншілігі. Таңертең оянып, уже 6 сатында. Телевизор жоқ, газ жоқ, водопровод жоқ, Құран жоқ, мұсылман жоқ, мешіт жоқ, дала. Сеніп көрсін аласына, мен көрейін. Тәңірге сенған, оған тамақ та табылады, су да табылады, мал да сақ болады, жан да сақ болады. Солай.